бай әулетке қызым келін болсын деп жасатқанда, мысалы қазақта айтады ғой, 6-сынан жасасаң асат, 7-сінен жасасаң жетеді дейді. Жасауы қыздың ертеден қамданып отырғанда. Ал мына жердегі толқын оюы, ол өмірінің толқыны біркелкі болсын, жаман жаққа бұрылып кетпесін, тым көп жақсылықта болмайды. Өмір жалпы сондай ғой, бірде жақсылық, бірде жамандықтан тұрады, солай. Ал 4 қошқар мүйіз салған себебі 4 құбыласы тең болсын деген ниетпен осылай салынған екен. Ал енді келесі мына кестені қарасаңыздар, 85 жылы ата мен әжем осы киіз үйді беріп, әке мен шешемді бөлек отау қылып шығарған кезінде, анам жағы отауға, жаңа отауға көрімдік алып келген. Осы көрімдікті жеңгем 85 жылы кестелеп бітірген. Бұл жерде де ацет, сары, түйетабан оюларына түсіп тұр. Және түрлі түсті гүлдермен безендіріп, өмірі гүлдей жайнап жарқырап, өсіп өне берсін деген ниетпен жасалынған екен. Осындай.